Мәңгілік ел жалпыұлттық патриоттық идеясын жастардың бойына сіңіру ел болашағының жарқын болуының бір кепілі. Бүгін Қазақстан Халқы Ассамблеясы Түркістан облыстық филиалының ұйымдастыруымен Дінмұхаммед Қонаев атындағы кәсіптік колледжінде жастармен кездесу ұйымдастырылды. Жиынға Айбын әскери патриоттық клубының жетекшісі, Чернобыль ардагерлері мен мүгедектері қоғамдық бірлестіктерінің мүшелері мен этномәдени бірлестіктің өкілдері қатысты. Мақсаты жастар бойындағы ел мен жерге деген патриоттық сезімді сергітіп, әскери қызметті насихаттау. Кездесу аясында отан сүйгіштік, еңбек сүйгіштікті адам бойында қалыптастыру тақырыбында әңгіме өрбіткен аға буын өкілдері жастарды ауызбіршілікте болуға шақырды. Жастардың арасында патриотизм деген нәрселер көп. Қазір әскер қатарына шақыру кезеңі жүріп жатыр. Мен өзім қызмет бабымен мандаттық комиссияда отырам. Сол жастармен нелермен сөйлесіп жатқан кезде, сұхбаттасып әңгімелесіп жатқан кезде, не үшін бара жатсын әскер қатарына десем, отан қорғауға деп. Барлығының көбісінің айтатыны сол отан қорғауға деп. То есть жастар жаман емес біздегі. Барлығында да осындай патриотизм деген сезім бар. Мен өзім әскерге баруға ол менің кішкентай кезімде келе жатқан арманым. Әскерге барам деп. Не үшін әскерге барып келіп мен өз әке шешемді, өз отбасымды қорғай алатыным ол белгілі. Мен сол үшін мен кішкентай кезімнен бастап үмітімді үзбей келе жатырмын.